Ауыл ел бесігі және басқа да мемлекеттік бағдарламалардың арқасында әлеуметтік нысандар әрленіп, елді мекендердің еңсесі тіктеліп келеді. Мысалы, Қарабалық ауданында жолдар жаңартылып, халық сапалы ауыз сумен қамтылуда. Жыл өткен сайын халықтың әл-ауқаты жақсарып, түйткілді мәселелер шешімін тауып жатыр. Ағымдағы жылы Қарабалық ауданында инфрақұрылымды дамыту бойынша бір қатар жобалар жүзеге асырылды. Көрсеткіштерге тоқталатын болсақ, Қарабалық ауданында жыл басынан бері өнеркәсіп кәсіпорындары 6 миллиард 800 миллион теңге сомасына өнім өндіріп, өнеркәсіптің нақты көлем индексі 70% құрады. Оның ішінде негізгі өсім 182% өндіруші кәсіпорындарға тиесілі. Аудан экономикасына 7 миллиард 440 миллион теңге инвестиция тартылды. Нақты көлем индексі 7% құрап отыр. Ауыл шаруашылығы жалпы өнімін шығару сомасы 14 миллиард 227 миллион. Нақты көлем индексі 108%. Негізгі үлес тірі Бордақолов алаңындағы ет өндірісі және Полтри агро құс фабрикасына тиесілі. Немесе бұл көрсеткіш аудан бойынша жалпы ет өндірісін 78% құрайды. Сондай ақы биыл құрылыс саласында үш ірі жоба жүзеге асырылуда. Жыл соңына дейін дене шынықтыру сауықтыру кешені пайдалануға беріледі. Жоба құны 600 миллион теңгеден астам. Орталық стадионда жаңа кейіпке енбек. Бұдан басқа 205 миллион теңгеге жабық хоккей кортын салу жоспарлануда. Объем строительно-монтажных работ составил 2 миллиарда 100 миллионов теңге. Құрылыс жөндеу жұмыстарының көлемі 2 миллиардтан аса теңгені құрайды. Нақты көлем индексі 187%. Су тарату жерлерін салу жобасын іске асыру есебінен 110% орындалды. Қазіргі таңда 3 жоба қолға алынып, жасалынып жатыр. Ауыл тұрғындарын сапалы ауыз сумен қамтамасыз ету жұмыстары жалғасуда. Боскөл, Новотроица, Лесное және Санкционное елді мекендеріне қараша айына дейін тіршілік нәрі жетеді. Текущем году разрабатывается проектно-сметная документация. Ағымдағы жылы біздің екі ауылда сумен жабдықтаудан желілерді салудың құжаттамасы әзірленуде. Сондай-ақ Смирновка және Михайловка ауылдарында су тарату пункттері орнатылуда. Оған бюджеттен 155 миллион теңге бөлінді. Сарыкөл Котловной ауылдарында су құбырларын салу үшін жобалау сметалық құжаттамалар әзірленуде. 25-ші жылы халықты сапалы ауыз сумен қамту 100% құрайды деп айтуға болады. Ауыл шаруашылығы саласында да ілгерілеушілік бар. Алқапты әртараптандырудың арқасында биыл диқандар мол өнім алуға үміттеніп отыр. Мәселен, биыл 1000 гектар жерге түрлі көп жылдық өсімдіктер отырғызылды. Техника паркі де жаңартылды. Этот год мы в основном занимаемся оснащением техники. Негізінде біз комбайн тракторларды жаңартып отырамыз. Биыл 2 жаңа комбайн сатып алдық. Былтырда 2 жаңа комбайн және тракторлар сатып алған болатынбыз. Келесі жылдан бастап электр жабдықтарды алу жоспарымызда бар. Сонымен қатар биыл Целенная, Чешанская, Сарыкөл, Котлованная ауылдарына кірме жолдарды жөндеу аяқталды. 4 учаскенің жалпы ұзындығы 21 шақырымды құрайды. Енді Бөрлі, Лесное ауылдар арасындағы жолды қайта жаңарту жобасы әзірлену үстінде. Оны іске асыру 2025 жылы бастау алады. Айдана Аманатқызы, Темірлан Жамбылов, Қостанай телеарнасы.